орыс тіліндегі премьерасы апрель айында болды, иә? А қазақ тіліндегі премьераны осылай кешіктіруге қандай себеп болды? Орыс тілінде апрельде премьера емес, ол фестивальда қатысты. Фестивальға қатысты. Бірақ дайын болды ол кезде фильм. Иә, дайын болды. Дайын болды. А қазақ тіліндегі фильм кейін дайын болды. Жоқ, қазақ тілінде дайын. Просто сәл жүрсін. Қазақ тілінде дайын болды. Просто жаңа комиссия жағынан не қылдық қоймыз. Ал мысалы көп адамның көкейіне қонбағаны дубляж мәселесі. Дубляж дұрыс емес деп көп жаңа айтылып жатыр. Финанс жағы. Финанс жағы. Мысалы актерлардың дауыстары, Майраның дауысы. Несколько дауыстары да емес, сколько не... Качество дубляжа. Жоқ, именно мастерлер жаңағы істейтін звукорежиссер бар. Проблема. Проблема. Енді прокатқа осылай шығады ғой. Құдай қаласа, қазақ тілінде осылай шығады. А енді бір сұрақ, қазір осы фильмнің жаңағы релизі шыға салғаннан көп адамдар осы бірнеше жыл бұрын Хаттабыч шығып еді ғой Россияда, сонымен салыстырып жатыр. Бірден ассоциация соған кетеді. Оған қандай комментарийіңіз бар? Ешқандай комментарийім жоқ, өйткені ол біз ешкімнен былай аламыз, осындай қыламыз деп ондай ниетіміз болмаған. Өзіміздің ойымызға келді, жаңа Нысанбеков Самат продюсердің ойына келген. Өзіміз кейін уже былай салыстырсақ, бәрі. Қазір бәрі біз велик ойлап таппаймыз, қазір бәрі. Не түсірсек те, қазір. Рахмет.